Бірінші қыркүйек білім күніне аз уақыт қалды. Ал солтүстік Қазақстан облысындағы кейбір мектептерде күрделі жөндеу жұмыстары баяу жүргізіліп жатыр. Олар жаңа оқу жылына дейін дайын болмай қалуы мүмкін. Осыған байланысты өңірде арнайы комиссия құрылды. Тақырыпты осы аймақтағы әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын. Нөмірі 17-ші ұлттық өркінді орта мектеп кешені өңірдегі ең үлкен білім ошақтарының бірі. 2000-ға жуық оқушы мұнда 2 ауысымда білім алады. Бүгінде қажетті қауіпсіздік қондырғылар орнатылды. Қазір мектептің кіреберісіне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал келер жылы шатыры ауыстырылады. Изготовление проектно-сметной документации части крыши. Нысанның төбесін жөндеуге конкурс ұйымдастыру үшін жобалық сметалық құжаттарды әзірлеп қойдық. Себебі көктемде қар еріген кезде және қатты жауын болғанда шатырдан су сорғалайды. Болашақта енді сол жұмыспен айналысамыз. Жаңа оқу жылына 3 аптадан астам уақыт қалды, ал облыс орталығында жөндеу жұмыстары баяу жүріп жатқан мектептер бар. Мәселен, бірінші гимназияда шаруалар 1 тамызда аяқталуы тиіс болатын. Бұл Петропавл қаласындағы нөмір 1 гимназия. Мұндағы жұмыстар шамамен 1,5 ай бұрын басталған. Қазір білім ошағының шатыры толығымен ауыстырылып жатыр. Дегенмен қазір учаскеде небәрі 4 адам жұмыс істеуде. Аталған білім ұясындағы көрініс осы. Шатыры толық жабылмағандықтан мамандар спорт залды да қалыпқа келтіре алмай отыр. Здание школы с 1964 года. Ғимарат 1964 жылғы, содан бері шатыры ауыстырылмаған. Бұзған кезде төбе құстың саңғырығына толып қалған байқадық. Оны тазалауға 2 аптадан астам уақыт кетті. Мердігер Қарағандыдан. Жоспар бойынша 10 адам еңбек ету керек, бірақ жұмысшылар саны 10-ға толмай жатыр. Бүгінде Шалақын, Айыртау, Тайынша аудандарындағы мектептерде де жағдай мәз емес. Ал жөндеу жүргізіп жатқан мердігерлердің 80% өзге өңірден. Қазіргі таңда подрядчиктермен нақты жұмыстар жүргізілді. Жұмысшылардың саны көбейді. Қазіргі таңда график бойынша жұмыстар жүріп жатыр. Арнайы комиссия құрылды. Комиссияның құрамында білім басқармасының, ГАСК-тың және жергілікті акиматтың өкілдері құрамында бар. Осы комиссия мониторинг жүргізіп жатыр. Биыл аймақта білім ошақтарын қалыпқа келтіруге 4,13 миллиард теңгеден астам қаржы бағытталды. Ал жыл соңына дейін 2 мектеп пайдалануға беріледі деген жоспар бар. Самат Қайырденұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, Хабар 24.